Сәлеметсіздер оқушылар, бүгінгі тәуелсіздікке тарту атты шеберлік сабаққа қош келдіңіздер. Бүгінгі шеберлік сабақты жүргізетін музейіміздің суретші, безендірушісі және де қолөнер шебері Өткелова Сабира Әбдіқадырқызы. Және де Өткелова Сабира Әбдіқадырқызы сондай-ақ осы музейіміздің алтын адам макетінің киімнің дизайнері және де ұлттық киім ұрпаққа үлгі атты жобаның бас дизайнері болып табылады. Және де оқушылар жаңа жыл жақындап келе жатқан өздеріңізді білесіздер, жақындарымызды қалай қуанту үшін бүгін Сабира Әбдіқадырқызы сіздерге тамаша осы ашық хаттар жасауды үйретеді бүгінгі. Және де шағын ғана көрмеге назар аударсақ, бұл кеңес дәуіріндегі ашық хаттар екен. Бұларды қолдарымызға ұстап көрейік, осылардың барлығын. Кеңес дәуіріндегі бұрынғы адамдар бір-бірлеріне осы жаңа жылды құттықтап жазған ашық хаттарын көруімізге болады бұл жерде. Не болмаған, бұл соғыста сонда мынандай поздравительный құттықтап жазады да, мерге адресін жазады, менде өзінің адресін жазады. Артында суреті бар. Және де оқушылар бұл жерде керекті қажетті құрал жабдықтардың барлығы қойылы. Алдарыңызда тұрған қайшылар, желімдер, және де түрлі түсті қағаздар, және де қатты қағаздардың барлығы, және де осы декоративный заттар, бұлардың барлығы әшекей ретінде ашық хаттың бетіне жабыстыруымызға болады. Және де Сабира Әбдіқадырқызы барлығын қазір сіздерге түсіндіріп өтеді. Енді сөз кезегін өзіңізге берсек. Рахмет. Қош келдіңіздер, балалар, мұғалім. Бізге ал енді бүгін жаңағы Майра айтып кеткендей, біз ашық хат деп отыр, открытка деп әбден үйреніп кеткен совет үкіметі кезіндегі. Солай деп айтып кеткенбіз ғой, бірақ аты ашық хат екен. Мен кеше сұрадым, бірақ оны ешкім білмеді. Майра айтып тұр, қандай тамаша өзіміздің қазақ тілінде. Ал ашық хатты жасау үшін мен сіздердің алдарыңызға картон қойдым, картонный бумага мінекей. Сосын жаңа аппликацияны жасау үшін жұқа түрлі түсті қағаздардан жаңа бірінші контурды жасап аламыз. Мысалы, мына Аяз атаның или мынау аюдың несін тектек, сол басын, қолын бәрін етіп аламыз, басқа түстен. Мынаған жапсырып, егер шырша керек болса, басқа түстен жапсырып, мына жерде жылтыр тоже мынандай өзі жабысып қалады, арты алынады да, мына жерге жабыса салатын қағаздар бар. Енді мына жерде мен дайындап қойғанда қағаздар мына жерде де болады. Мысалы, ана жерде де бір-бір неден ақ тұр ғой, солайға да міне болады. Қарындастарыңыз, қойшыларыңыз алдарыңызда. Ал қайсысын жасаймыз? Мына жерден сіздер нені алып, түйме, моншақтардан да безендіруге болады. Үлгіретінде осыған қарап, бірінші мына мені кесіп алып, фетрдан ба, неденгі қағаздардан ба. Мысалы, мына елканы, шыршаны жасау үшін қалай істеу керек? Көріп отырсыздар ма? Бірінші мынағанда былай дөңгелектеп кесіп алады екен қағаз. Дөңгелектеп, сосын ортасына бүйтіп нетеді да, бүгеді да, мына жерге жапсыра береді. Бірінші мына бірақ үстінен бастайсыңдар. Өйткені мынау ашылып, астына етілді. Ең астын етесіңдер, жапсырасыңдар. Үстіне мына жылтыршаны жапсырамыз. Егер мынау Аяз ата міне, мынау снеговик, мынау да 3D, бұлар 3D болады. Мынау жаңағына түрлі түсті жаңағы түймелерден, моншақтардан жасалған. Мысалы, үйде қаншама заттар жатады, соның бәрін іске асыруға болады бізге қазіргі заманда. Бұрын бәрін біз күтіп отырады, үкімет бізге не істеп береді деп. Қазір бәрін өзіміздің қолымыздан жасауға болады. Мұғалімдеріміз үйретіп жатыр. Сіздер шеберлік сабағына келіп отырсыздар қаншама, мына жерде тағы да қандай. Мынау мысалы өзі жабысатын, жаңағы фоамираның өзі жабысатын түрі. Мына жерде даже пластилиннен, воздушный пластилиннен немерем жасаған. Воздушный пластилиннен. Пластилин маған бермепті. Бастайық, қайсысын жасаймыз? Әртүрлі жасағандардың жақсы, біреу мысалы мынаны алыңдар, біреу мынандай. Сосын өздерің жасағандардың өздерің подарка алып кетесіңдер.
әдемілеп жасаңдар. Сендерде де бар ғой да, кімдерге, мамаларыңа ма, сіңілдеріңе, мұғалімдеріңе, может быть, сыйлағыларың келеді. Соның бәрін өздерің жасап, енді мысалы шыршаны етіп көрсетейік. Шырша мысалы жасыл түс қой, иә? Жасыл түсті аламыз. Мен мына декоративті нелер, ана бантик нетсеңдер, аз қиып берем. Жаңа жыр, жаңа жылда жаңа арман, жаңа әлемге, жаңа бақыт. Жаңа жыл, жаңа жыр, жаңа сезім жаңарған, жүректерді бер жаңартып. See